Қытайдан арғы беттен адамдар асып келеді екен. Соларды жекең айтады. Білмеген боп елдің іші сіңіріп жіберіңдер. Сауат ашу мектептерін ашқан. Жеңісхан, сен қартайдың енді саған бір болғы машина берейін мен. Солмен жүрейін дегенде. Болғы машина мінетін менің балам да жоқ, ешкім де жоқ. Маған жаның ашып тұрса ауылымның мектебі құлақ алдыр міне. Мектеп сап беріп кет міне. Белгілі қоғам қайраткері. Шетте жүрген қаншама қазақтың бақуатты өмір сүруі үшін бар күш жігерін арнаған біртуар азамат Жеңісхан Дзөлбайұлының өмір жолы туралы әулет бағдарламасында.